Мақтаралда дүниеге келіп Польша жерінде қаза тапқан Кеңес одағының батыры Жолдыбай Нұрлыбаевтың сүйегі бауырластар зиратында жатыр. Өзге елден топырақ бұйырған қаһарманды бастысы ұрпағы ұмытпайды. Туған жері Мақтарал ауданына қарасты өнімкер елді мекеніндегі білім ұясына есімі беріліп, ескерткіші қойылған. Нөмірі 27-ші жалпы білім беретін мектепке биылғы жылы директор болып келген Өмірбекова өзгерістермен бөлісті. Оған дейін осы Мақтарал ауданында 32-ші жалпы білім беретін мектепте директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары болып қызмет атқарған. Президенттің мың көшбасшы жобасы аясында оқып, оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаевтан осы мың көшбасшы резервіне тіркелу бойынша сертификат алып, міне қазіргі таңда осы Мақтарал ауданындағы Жолдыбай Нұрлыбаев атындағы мектепте қызмет атқарып келемін. Жалпы мектебімізде 225 оқушы білім алып жатыр. 47 педагог қызметкер бар, 22 кіші қызметкер бар. Мектеп Кеңес одағының батыры Жолдыбай Нұрлыбаевтың атын 1970 жылы иеленген. 90 жылдық тарихы бар үлкен мектеп. 1934 жылы өнімкер мектебі болып ашылған, одан кейін Қазақ КСР-ның 30 жылдығы атындағы мектеп болған, кейін Кеңес одағының батыры Жолдыбай Нұрлыбаевтың атына 1970 жылы берілген. Қазіргі таңда енді мектебіміздің оқушыларының жетістіктері туралы айтатын болсам, оқушыларымыз білім саласы бойынша да олимпиадаларға қатысып, жүлдегер атанып жатыр. Одан кейін мектебіміздің түлегі халықаралық спорт турнирінде, бокстан өткен спорт турнирінде жақында чемпион болды. Бұның барлығы да осы мектепте істеп атқан ұстаздардың жемісі деп білемін. Енді осы Жолдыбай Нұрлыбаевтың атымен аталып жатқанына, сондай Кеңес одағының батыр атағын алған тұлғаның осы өңірден шыққаны біз үшін үлкен мақтаныш, сонымен бірге жауапкершілік. Өйткені жаңағы Мақтаралдан шыққан айтулы тұлға, міне осы атамыздың атын құрметтеу, ұрпақтың жүрегінде сақтау мақсатында мектебімізде іс-шаралар өтіп жатыр. Бүгінде осындай мерекелік іс-шараны осы Жолдыбай Нұрлыбаев атамызды, жалпы Ұлы Отан соғысына қатысқан батыр аталарымызды еске түсіру мақсатында ұйымдастырып жатырмыз. Ауыл олимпиадасынан жүлдегер оқушылар шықты. Одан кейін кенгуру олимпиадасы бар, пәндер бойынша мұғалімдеріміз кіші ғылыми жобалардан да көрсеткіштерге жетіп жатыр, оқушыларын дайындап. Спорт жағынан да, одан кейін өнер жағынан да құралған емес, мектебімізде құралған жаңағы оркестр бар, үлкен жетістіктерге жетіп келіп жатыр. Өнер фестивальдерінде өнер көрсетіп, жүлделі орындар иеленіп жүр. Бұл мектеп аудандағы жетекші мектептердің бірі. Мектебіміз жетекші мектеп қатарына жатады. Сол бойынша осы мектепке келгеннен кейін аудан көлемінде оқыту семинарларын өткіздік. Мұғалімдеріміз өзінің іс тәжірибелерін таратты. Менің жалпы оқығандағы мақсатым біз мектептің даму жоспарына өзіміздің өзгерісімізді енгізіп, сол бойынша оқыту сапасын арттыру, мектептегі жаңағы ақсап тұрған тұстарды анықтап, соны дамыту мақсатында жұмыс істеу. Ол бойынша қазір енді зерттеу топтары құрылып, жұмыс атқарып жатыр. Нәтижесін Құдай қаласа осы бір жылдың көлемінде көрсетеміз деп ойлаймын. Батырдың атында болғаннан кейін мұғалімдерде де оқушыларда жауапкершілік өте жоғары болу керек. Өйткені ол біздің мақтанышымыз, екінің бірінің маңдайына жазылмаған бақ десем де болады. Тәрбие сағаттарында, сыныптан тыс іс-шараларда осы бағытта жұмыс жасау мұғалімдерге, сынып жетекшілерге үнемі ескертіліп отырады. Мен бұл салаға кездейсоқ келген адам емеспін. 29 жылдан бері осы білім саласында еңбек етіп келемін. Тарих пәнінің мұғалімі болып жүріп, педагог, психолог болдым. Одан кейін 15 жыл директордың оқу жөніндегі орынбасары болып қызмет атқардым. Одан кейін осы президенттің бастамасымен басталған кадрлық резервке тіркеліп, соның барлық кезеңдерінен өтіп, қазіргі таңда әділетті Қазақстанның әділетті басшысымын деп айта аламын. Өйткені мен әділ жолмен келген адаммын. Өзім де осы жолды ұстанып, жаңағы министріміздің сенімін ақтаймын деп нық сеніммен айта аламын.